Үйдегі қасық шаншқыларымызды бір ғана средствомен бар жоғы 15 минутта жып-жылтыр қыла аласыз. Ендеше видеоның соңына дейін қарап, менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Бізге міне бар жоғы керегі осы күнделікті қолданатын ас содасы. Суымызды бір ыдысқа қайнатып аламыз. Үстінен қасық шаншқыларымызды салып, 2 ас қасық ас содасын саламыз. Содамыз осылай көпіреді. Ары қарай қайнатамыз орташа отта. Негізі ас соданың өзі жарайды. Мен бірақ үстінен күнделікті қолданатын ферриден 1 шай қасық ферри қостым. Бұл негізі міндетті емес. Және де осылай жан-жағы сарғайып кеткен кеселеріңізді де ағартып алсаңыздар болады. Мен кеселерді үстінен салып жібердім. Содан кейін қайнағаннан кейін астын кішкене бұқтырып, жай отта 15-20 минутқа қалдырамыз. Бізде 15 минут өтті. Астын сөндірдім. Ортасында осындай сап-сары бөліктері еріп түсті. Енді ары қарай бір шайып жуып аламыз. Бізде кесемізде қасықтарымызда жылтырайды. Міне қараңыздар, кесенің айналасындағы сарғайып кеткен бөліктер кеткен, сырты да жылтырап қалды. Енді қасығымызды және де шаншқымызды қараңыздар, қалай жып-жылтыр болғанын. Міндетті түрде осылай қайнатып тазалап тұрыңыздар. Пайдаларыңызға жарасын. Назарларыңызға рахмет.